Армысыздар, құрметті көрермен. Эфирде елдегі және әлемдік ареналардағы спорт жаңалықтарын назарларыңызға ұсынатын Проспорт бағдарламасы және мен Жанна Сейтхан. Елімізде кәсіпқой боксқа деген қызығушылық артып келеді. Бұрындары әуесқой бокста қандай да бір бейікті бағындырғандар орда бұзар жасқа жақындап қалғанда мұхит асып жататын. Қазір 20-ға енді ғана толған жастарымыздың өзі кәсіпқой рингте бақ сынап жүр. Осы аптада Алматыда айтулы жарыс өтті. Ашық аспан астында керілген шаршы алаңда қазақ боксшыларынан бөлек Өзбекстан мен армениялық бұлғары қолғап шеберлері де сынға түскен еді. Тақырыпты алматылық спорт жолышымыз Жандос Айтбайұлы жалғастырады. Күндіз басталған жарыс түн ортасына қарай аяқталды. Алдымен шаршыланған мұрты енді ғана тебіндей бастаған жастар шықты. Олар кәсіпқой рингтегі алғашқы кездесулерін өткізген еді. Елордадан келген Нұрсұлтан Исаханның күшті соққыларына төтеп бере алмаған Петропавлдық Асылбек Тастүлек бірінші раундтан кейін жекпе-жектен бас тартты. Ал қостанайлық Вячеслав Салибаев тәжірибелі Әлімжан Тұрсыновқа кәдімгідей қарсылық көрсетті. 6 раундқа созылған кездесуде төрешілердің шешімімен алматылық Әлімжан жеңіске жетті. Осы жарысты тамашалауға ұлттық құрамадағы жігіттер мен ардагер боксшылар арнайы келіпті. Бір кездері әуесқой бокста атай салған Мақсат Бақтыбазаров бапкерлікке бет бұрғалы көптеген жас таланттың жолын ашты. Мақсат жастардың жеңіске деген жігер мінезі қуантады дейді. Жалпы негізінде Қазақстан боксшылары аяқ алыстары жаман емес. Кәсіпқой бокста мысалға қазір бірінші былайша айтқан кезде ағаларының жолын қуып, әйтеуір ат тұяғын тай басар дейді. Ақырындап мына балаларымыз үлкен бір қадамға деп айтсақ болады, кәсіби қадамға бет бұрып жатыр. Енді әуесқой бокстан келіп атқан жігіттер мысалға өнер көрсеткендер өте жаман емес, жақсы. Бұл жігіттерді қазір дұрыстап бір шыңдап баптап жіберсе, бұлар әлі жақсы-жақсы биіктерді, шыңдарды бағындырады деген ойдамыз. 23 жастағы қызылордалық Мирас жеңістің де әдемі жеңісіне жұрт куә болды. Тәжірибелі Нұрбол Сұлтанбаймен жұдырықтасқан Мирас алғашқы раундтарда осалдық танытқан. Жекпе-жек мерзімінен бұрын аяқталады деп топшыладық, алайда уақыт өте келе Мирастың екінші тынысы ашылғандай болды. Шаршылаңда шиыршы қатып, қарсыласын қара терге түсірді. Тіпті 5-ші раундта Нұрболды нокдаунға жіберді. Сөйтіп кәсіпқой боксты керемет жеңіспен бастаған Мирастың мамандар болашағынан зор үміт күтеді. Дәл осы күні ағайында Рай мен Рахат Сейтжандардың асық алтысынан тұрды. Егер жігіттер осы қарқындарын жоғалтпаса, келешекте Кличколар секілді ағайынды қазақ жігіттерді әлем даузына қарғырады деген үміттеміз. Рай тәжірибелі Берікбай Нұрымбетовті нокаутқа жіберсе, Рахат Өзбекстаннан келген Шафхат Халиловты бірінші раундта сұлатып салды. Негізі көрермендердің алдында жұдырықтасқан әрине жақсы ғой. Қанша эмоция болады, адамдар болады. Но енді қазір карантин болғаннан кейін амал жоқ, осылай боксамыз. Таза ауада боксқан да жақсы. Тез демаласын. Құдай қаласа енді әр боксердің арманы әлем чемпионы болу. Құдай қаласа әлем чемпионы болып, қазақтың көктің көкке желбірету, жеңіске жету. Алдағы мақсатым сол. Тағы бір өзбек боксшысы Бахром Паязовты көкшетаулық Талғат Шайкенді әбден сабады. 8 раундқа жоспарланған кездесу мерзімінен бұрын аяқталып, Талғат кәсіпқой рингтегі 10-ші жеңісін тойлатты. Ал осы кештің тұздығына баланған өзбек Мұхиддин Раджапаев пен жерлесіміз Еділ Қожамбердиев кездесуі көпшілік көңілінен шыға қойған жоқ. Боксшылар WBA және WBC Азия белбеулерін сарапқа салған болатын. Алғашқы раундта өзбек боксшысы жойқын соққысымен жерлесімізді бір тізерлетіп алды. Нокдаун алған соң намысқа тырысқан Еділ бірден ес жиып алға ұмтылды. Алайда 4-ші раундтан кейін Раджапаев жекпе-жекті жалғастырудан бас тартты. Негізі өзіміздің жоспар бойынша 2-3-4 раунд қарсыласқа кішкене боксансуға беріп, сосын қарқынды 4-ші раундтан кейін қосамыз ба деп ойлағам. Енді қарқынды қосып келе жатқан кезде өкінішке орай енді осындай шешім қабылдап секундтары түсінбекші болып қалды. Бірақ мен өзіме сенімді болғанмын, что мен не 10 раунд до конца боксап шығып, немесе ұтамын деген жоспарлар болған болады. Жаңа қол көтергеннен кейін өзбек боксшының құлағы барып сөйлестіңдер ғой, не айттың? Мен айттым, неге соңына дейін боксаспадың, жақсы боксаспадың ғой, не себеп? Шаршап қалдым, біраз ударлар өткізіп қойдым, мен боксермін, маған денсаулық керек деп сондай жауап берді. Сөйтіп 7 сағатқа созылған бокс кеші жерлестеріміздің жеңісімен аяқталды. Енді осы сайыста көзге түскен боксшылар қараша айында карантин кедергі жасамаса тағы да шаршы алаңға шығады. Елорда төрінде әуесқойлар арасында шағын футболдан Қазақстан чемпионатының финалдық кезеңі өтті. Еліміздің түкпір-түкпірінен келген 60 команда 3 күнге созылған дүбірлі додада кім мықтыны анықтады.
Ендеше ел біріншілігінің биылғы жеңімпазы қай команда болды деген сауалға жауап алу үшін келесі сюжетке назар аударсақ. 42-тің 18-і мен 20-сы аралығында елорда төрінде шағын футболдан әуесқойлар арасында Қазақстан чемпионатының финалдық кезең өтті. Еліміздің барлық аймағынан келген 60 команда жас айырмашылықтарына қарай 3 топқа бөлінді. Жарыс ережесіне сай 35 және 40 жастан асқандар 12-12-ден 3 топқа бөлініп сынға түссе, жастар жағы 36 команда болып 9 топқа бөлінді. Казахстанская лига любителей футбола. У нас в каждом городе филиалы есть. Біздің барлық қалаларда филиалдарымыз бар. Сол өңірлерде чемпион болған командалар финалдық кезеңге өтеді. Міне осымен біз 8-ші мәрте елорда төрінде финалдық кезеңді ұйымдастырып, Қазақстан чемпионын анықтап отырмыз. Чемпион атанған команда әлем чемпионатында ел намысын қорғайтын болады. Осылайша, 3 күнге созылған жарыс қорытындысы бойынша 35 жастан асқандар арасындағы бәсекеде Ақтаулық Қарақұдық мұнай жеңімпаз атанса, Алматылық Олжа 2-ші, Қызылордалық Достар 3-ші орынды иеленді. Ал 40 жастан асқандар арасындағы жарыста Қарағандылық Құрылыс Орталығы командасы топ жарды. Шымкент пен Павлодарлық команда сәйкесінше 2-ші және 3-ші орындарға табан тіреді. Жанкүйерлер тағатсыздана күткен бәсеке жастар арасындағы ойындар еді. Жарыс жұрт күткендей тартысқа толы болды. 9 топқа бөлінген 36 команданың арасынан мықтылығын дәлелдей білген Шымкенттік Стандарт пен елордалық Есіл ақтық сында кездесті. Ойынды сәтті бастаған елордалықтар жеңіске жетуге де жақын болған. Кездесу барысында 3-1 және 4-2 есебімен алда тұрған Есіл ойыншылары өз басымдықтарына сенімді болды ма, ойын соңына қарай босаңсып қалды. Қарсыластың қалып кеткенін ұтымды пайдаланған шымкенттіктер таразы басын теңестіріп кетті. Осылайша голдан тау тұрғызған матч 5-5 есебімен тең аяқталып, жеңімпазды анықтау үшін командалар пенальтилер сериясына кірісті. Бұл лотереяда шымкенттік команданың бағы басым болып, жеңіске жетті. Отылып атқанда енді әсер жаман болады, отылған кемейді. Соңыншадан келіп, Шымкенттен келіп, алшақтан келіп. Соңында отып күткен ол басқа енді. Пенальтиден Тимур енді лотерея ғой енді ол. Бізге бұйырып тұр. Кішкене сәттілік жетіспеді деп ойлаймын. Себебі пенальти лотерея деп айтады ғой. Сол лотереяда кішкене Шымкенттің командасына бүгін сәттілік түсті. Сонымен Шымкенттік команда Қазақстан чемпионы атанып, ауыспалы кубокпен қатар 1 миллион теңге сыйақыны да қанжығаларына басты. Енді олар Украина астанасы Киевте өтетін әуесқойлар арасындағы әлем чемпионатында ел намысын қорғайтын болады. Бүгінгі таңда ел тұрғындарының 30,6% спортпен және дене шынықтырумен айналасады. Бұл ретте ел бойынша ең төменгі көрсеткіш Шымкент қаласында тіркелсе, екінші орында Нұр-Сұлтан қаласы тұр. Ресми дерек бойынша елорда тұрғындарының 29,2% ғана спортпен шұғылданады екен. Бас қаладағы бұқаралық спорт тұрғысына байланысты келесі сюжетке кезек берсек. Коронавирус пандемиясы жұрттың спортқа деген көзқарасын өзгерткен секілді. Әсіресе, дене шынықтыру сауықтыру саласына сұраныс артты. Адамдар дене тәрбиесі денсаулық кепілі екенін ұқты. Қоғам үшін дәріхана емес дене шынықтыру залдарының маңызы артты. Себебі ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде қағидасы күн тәртібіне шықты. Халық өзінің денсаулығын бағалай бастады ғой. Денсаулықтың негізгі нышаны ол спорт болып қалды қазіргі таңда. Сол себепті қазір саябақтардың өзінде таңнан кешке дейін қай уақытта барсаң да спортпен айналысушылар саны артып келеді, әсіресе осы карантиннің кезінде. Өскелең ұрпақтың спорттық және шығармашылық әлеуетіне аса назар аудару қажет. Бұқаралық спортқа, дене тәрбиесіне және балаларға басымдық беру керек. Әр облыста, ірі аудан орталықтарында
спорт үйірмелерін ашу қажет. Мемлекет басшысы халыққа арнаған биылғы жолдауында осылай деді. Президент спорт саласына бөлінген бюджет қаржысы тиімсіз жұмсалып жатқанында тілге тиек етіп, кәсіби спорт клубтарын толықтай қамтамасыз етудің қажеті жоқ екенін алға тартты. Есесіне қаржыны елді мекендердегі бұқаралық спортты дамытуға бөлуді тапсырды. Келесі жылдан бастап, 2021 жылдан бастап, мына кәсіби спорт түрлеріне бөлінетін ақшаның бәрін қысқартып, оны бұқаралық спортқа және де осы жасөспірімдер мектебіне бөлуді жоспарлап отыр. Хоккейный клуб Барысты осыған дейін қамтамасыз еткенбіз. Және де футбол клубы Астана онда қаржы мәселесімен қамтығамыз. Енді келесі жылдан бастап осы екі клубты ақшаларын тоқтатып, оларға бөлінген ақшаны ары қарай осы екі жобаға жоспарлап отырмыз. Бұқаралық спорт сөз болғанда инфрақұрылым мәселесіне назар аудару қажет. Иә, қазір қалалық жерлерде спорт кешендері мен жаттығу алаңдары бар. Алайда шалғайдағы елді мекендер үшін шешімін күткен мәселе көп. Бір кездері елбасы 100 дене шынықтыру сауықтыру кешенін салуды тапсырған еді. Оның біразы салынды. Бұған қоса шағын спорттық клубтар мен спорттық аулалардың да құрылысына ден қойылды. Жаңа жоспарға сәйкес 2025 жылға дейін олардың саны еселеп артуы қажет. Ал орта мектептер жанында жұмыс істейтін секциялар санын 10 мыңнан асыру жоспарда бар. Бұл кемінде 300 мың бала осы жерлерде тұрақты спортпен шұғылданады деген сөз. Нұр Сұлтан қаласында 4 спорт кешені салу құрылыс жұмыстары жүріліп жатыр. Ол біздің Шалғай аудандарында. Ол енді 2021 жылы қолданысқа береді деп жоспарлап отырмыз. Оған да біздің спорттың жалпы бірнеше бағыты бойынша сол жерде бұқаралық спорт. Біз енді жалпы өзіміз қазақ жекпе-жек спорт түрлеріне бейінбіз ғой. Сол спорт түрлерін ары қарай дамытуға көздеп отырмыз. Бүгінгі таңда ел тұрғындарының 30%-тен астамы спорт және дене шынықтырумен айналысады. Бірақ кей өңірлерде бұл көрсеткіш төмен. Мысалы, республикалық маңызы бар қала Шымкентте бұқаралық спорт 28%-тік межеде тұр. Ақмола облысы мен Елорданың да көрсеткіші 30%-тік межеге жетпейді. Жоспарымызда бар. Бұқаралық спортты қалай дамыту керек. Және Нұр Сұлтан қаласының азаматтарының спортқа қызығушылықтарын қалай арттыру бойынша ол жоба қазір дайындалып жатыр. Біз енді осы жобаны қолдайтын болса, 2024 жылға дейін біз Нұр Сұлтан қаласының азаматтарын 30-35%-ға көтеруіміз жоспарланып отыр. Қазір Елордада салауатты өмір салтын сергеткен жандарға жақсы жағдай жасалып жатқаны рас. Шаһар ішіндегі саябақтарда вело жолдар мен жүгіру жолақтары пайда болды. Стрит воркаут атты көше спорты да көпшіліктің қызығушылығын оятты. Нұр Сұлтан қаласында жалпы ұзындығы 70 шақырым велодорожкасы бар. Және осы жақын арада 25 шақырым жасыл белбеу аймағында велодорожка қолданысқа берілді. Ағымдағы жылы енді 2022 жылға дейін Нұр Сұлтан қаласының әкімшілік тарапынан 121 шақырымға созылатын велодорожкасын жоспарда. Елордада жыл сайын 750-ден аса бұқаралық спорттық іс-шаралар өтеді. Биылғы пандемия жағдайының кесірінен көптеген жарыстар мен жобалар кейінге шегерілді. Сондықтан мамандар онлайн сайыстарға бет бұрып, қалыптасқан жағдайға бейімделе бастады. Қазақ күресінің палуандары Елордада бас қосты. Бұл ұлттық құраманың пандемиядан кейінгі алғашқы оқу-жаттығу жиыны. Қыркүйектің 25-і мен қазанның 6-сы аралығында өтетін жиынға бас бапкер Ерлан Естек, Мұхит Тұрсынов, Мақсат Исағабылов, Нұрым Сәлімгереев, Дәулет Ниетбай бастаған саңлақтарды түге шақырыпты. Жекпе-жек сарайындағы жаттығу жұмыстарымен біздің түсірілім тобымыз арнайы барып, танысып қайтқан еді. Ендеше қазақ күресіне кезек берсек.
қазақ күресінің шеберлері дәл қазір елордада араға 6 ай салып, осынша уақыт салып болсын, ұлттық құрама оқу-жаттығу жиынын өткізудің бір амалын тапты. Бұл жерде жастар құрамасы бар, ересектер құрамасы бар. Олар алдағы 10 күн бойы дәл осы залда шеберліктерін шыңдай түспек. Елордадағы жиынға барлық өңірдің өкілдері келді. Сөздің шыны керек, жігіттер сәл саябырсып қалған. Салмақ қосқандары да бар. Жалпы карантин кім-кімге де оңай тимегені анық. Сондықтан оқу-жаттығу жиыны қарапайым әдістерді қайталаудан басталды. Бұндайда бірден үлкен жүктеме беруге болмайды дейді басы қасында жүргендер. Қайта қалыпқа келу процесі кезең-кезеңмен жүзеге асуы қажет. Кремге деген сағыныш пен керемет сезім болып отыр. Өйткені көптен 6 ай демалған деген біз үшін өз жақсы көретін ісіммен айналысып отырып, 6 ай демалып қайтып келгенде керемет сезім. Жалпы жақсы көңілге, кремнің үстіндегі чувство дейді ғой, соның бәрі жақсы. Расымен де, кремдегі күрестің жөні бөлек. Бұған дейін санитарлық мамандар үй жағдайында не ашық аспан астында дайындалуға рұқсат беріп келген. Бірақ ол залдағы дайындықты алмастыра алмайды. Ал сол залға ел үздіктерінің, яғни ең мықтылардың басы қосылып жатса, тіптен керемет атмосфера дейді. Мысалы, біз құр астана дайындасақ бұндай жаттығу болмайды да. Қазір енді Қазақстан түкпір-түкпірінен жақсы-жақсы палуандар келгендіктен солармен жағаласып, солармен күресіп, мықтылармен сондай тәжірибе жинау үшін өте жақсы. Қанша уақыт керек екен толық бапқа келуге? Шамамен толық бапқа келуге бір айдай керек шығар деп ойлаймын мен, көп дегенде мүмкін 1-2-3-7. иә, 10 күндік оқу жаттығу жиыны физикалық тұрғыда қалыпқа келудің кіріспесі ғана. Одан кейін арнайы және жауынгерлік дайындықтар бар. Олар оңтүстік өңірлерде өтеді. Қалай болғанда да мұз орнынан қозғалды. Араға осынша уақыт салып болсын жаттығу жұмыстары қайта жанданғаны қуантады. Енді карантин біраз физика түрден қарағанда біз көбінесе ковердің несін жоғалттық деп ойлаймын. Өйткені біз ковер залдар бәрі жабылды осы жарты жыл бойы деп айтуға болады. Наурыз айынан бастап міне осы уақытқа дейін бізде міне оқу жаттығу жиыны болмады. Міне сол күнде енді біраз одан кейін бірінші карантиннен кейін рұқсат берілді ғой, ашық алаңда 2-3 адамнан тренировка істеуге болады деп. Сол кезде біз ашық алаңда істедік, енді көбінесе ОФП істедік сол уақытта. Міне каверға келдік. Міне қазір енді біраз енді каверді жаттығып, біраз формамызға келіп алу керек. Өкініштісі сол, жарыстар кестесі белгісіз. Биыл коронавирусқа қатысты көптеген турнир өтпей қалды. Тіпті республикалық және халықаралық деңгейдегі байрақты бәсекелер түгелдей тоқтатылды деуге болады. Енді олардың қашан өтетінін де ешкім білмейді. Ал спортшылар үшін, әсіресе кәсіпқой спортшылар үшін оның маңызы ерекше. Өйткені дәл осындай жаттығу жұмыстарын нақты мақсатсыз, яғни жарыс кестесін білмей ұйымдастыру қиын ғой. Сондықтан бұл мәселе де жақын болашақта өзінің оң шешімін табады деген үміттеміз. Байырғы көше баскетболы 2017 жылдан бері олимпиада ойындарына енгені мәлім. Енді стритбол 3-3 баскетбол деп аталады. Бұл спорт түрі Сыр өңірінде соңғы жылдары бұқаралық сипат ала бастады. Биылдың өзінде аудандар мен қала орталығында 8 арнайы ойын алаңдарының салынуы айтулы спорт түріне қызыққан өрендердің көбейгенін аңғартады. Ең бастысы жетістік бар. Нұрлан Жақыпбеков тарқатып айтсын. Көшеден залға кірген спорт. Расында стритбол аты айтып тұрғандай әуелгіде ақш жастарының себетке доп сырғытқан ауладағы ермегі ғана еді. Енді мынадай кең сарайдай спорт кешендерінде өтетін дүбірлі додалардың дүрмегіне қосылғанына да 2 жылдан асып барады. Осы спортпен олимп шыңын бағындыруға ниетті өрендер Сыр өңірінде де аз емес. Жастардың алға қойған мақсаты биік, арманы асқақ. Даңқты баскетболшылардың ізін бассам деген ізгі ой жетегіндегі жеткіншектердің жігері жанып тұр. Леброн Джеймсті білемін, Майкл Джордан бар, Стефан Карри бар. Үлкен белестерге жету әрине қазіргі таңда жақсы дамып келе жатыр. Әрі қарай дамы берсе екен деп тілеймін. Баскетбол спортында жеткен жетістіктерім өте көп. Облыс чемпионы болдық, және де республикалық жарыстардың жеңімпазы болдық.
Қызылорда облысында жүздеген баланы 3-3 баскетболға баулайтын 30-дан астам команда бар. Жалпы өңірде бұл спорт соңғы 10 жыл бедерінде ғана ілгері басқан екен. Дегенмен облыс құрамасы ел чемпионы атанып, мықты спортшылар Азия чемпионаттарында олжа салып үлгеріпті. Ел чемпионаттары мен республикалық турнирлерде алтын күміс жүлде иеленген спортшыларымыз Жаңақорған, Арал, Қазалы аудандарында да бар. 3-3 баскетбол арқылы үлкен баскетболға ауысып жатқан қыз-жігіттер де бар. Олар 3-3 баскетбол арқылы үлкен тәжірибе жинайды. Карантиндегі үзілістен кейін сыр баскетболшылары қалыпты жаттығуға кірісті. Бүгінде облыс намысын қорғайтын қыз-жігіттер жыл соңына таяу болуы мүмкін Қазақстан чемпионатына дайындықты бастап кетті. Олар аптасына 6 күн шынығады. На баскетбол я начал ходить в 12 лет. Баскетболға 12 жасымнан қатыстым. Мен 3 түркін Қазақстанның күміс жүлдегерімін. 3-3 баскетбол жақында пайда болған спорт түрі. Қазақстанда олимпиадалық спорт түрі ретінде дами бастады. Содан бері бірнеше республикалық жарыстарда үздік ойыншы, үздік қорғаушы атандым. Стритбол қазіргі атауы 3-3 баскетболдың ережесі жастарға жақсы таныс. Әр командада 3 ойыншыдан болады. Және бір ғана сақиналы себет болса, жеткілікті ең бастысы ептілік пен дәлдік қажет. Ол үшін үздіксіз жаттығу маңызды. Ал жаттығуың жарымды болу үшін мынадай заманауи үлгідегі ойын алаңқайлары керек. Жаттығу алаңы демекші, Қызылорда облысында тек биылдың өзінде 8 стритбол алаңы салынды. Оның үшеуі облыс орталығында. Салауатты өмір салтын ұстанған үлкен күші бүгінде осында келіп, бір уақыт бой сергітуді әдетке айналдырған. Қызылорда қаласында 3 стритбол алаңы, 30 балалардың спорт ойын алаңдары салынып жатса, сонымен қатар 60 балалардың ойын спорт алаңдары қайта жөндеуден өткізіліп жатыр. Енді өздеріңіз көріп отқандай, міне стритбол алаңы бұл заманауи құрылғанмен әрленген және мына жабындысы заманауи тартан жабындысы төселіп, қазіргі біздің жасөспірімдерге кәнігі спортшыларға лайықтандырылған. Кенжелеу дамыған спорттың сыр еліндегі бүгінгі аяқ алысы осындай. Болашағынан зор үміт күтетін жастар да аз емес дейді бапкерлер. Ал олимпиада чемпионы болуды армандамайтын спортшы жоқ шығар. Қазақ спортының тарихында есімі алтын әріптермен жазылған саңлақтар аз емес. Солардың бірі Афин олимпиадасының чемпионы, Вэл Баркер кубогының иегері Бақтияр Артаев. Қолғабын шегеге ілсе де, қазақ спортына қалтқысыз қызмет етіп жүрген Бақтияр бүгінде Тарлан батырлары жобасына жетекшілік етіп жүр. Аты аңызға айналған даңқты жерлесіміз біздің бағдарламамызға сұхбат беріп, өз жоспарларымен бөліскен еді. Бірге тамашалайық. Армысыздар, құрметті көрермендер, бүгін Проспорт бағдарламасында Қазақстанға еңбегі сіңген спортшы, олимпиада чемпионы Бақтияр Артаев. Бақтияр Артаев, сұхбатыңызға келіскеніңізге көп рахмет. Бақтияр аға, барлығымыз білеміз, спорт жанашырысыз, ұлтжанды азаматсыз. Енді олимпиада чемпионысыз, олимпиададан кейінгі өміріңіз қаншалықты өзгерді, Ұлыбританияда оқыдыңыз, Еуропада жинаған тәжірибеңізбен бөлісе кетсеңіз. Біріншіден шақырғандарыңызға рахмет. Осылай елеп атқандарыңызға рахмет. Әлемнің астанасы деп айтады ғой. Әлемнің астанасы сол жерде мысалы бір жарым жыл тұрып оқып келдік. Ол жақтан жиған тәжірибем өте көп. Ол жақта ең басы жүйелі жұмыс және де өмірге деген көзқарас. Сондай нәрселер тәжірибеме өзімнің басқан багаж дейді ғой, багажыма жиіп келдім десе болады. Енді сонымен тек қана өз елімізге сіңірткізіп, сол елі өз еліміздің сол жақтан жақсы нәрсесін өзімізге сіңірткізіп, дамытуға біраз тәжірибе жинап келдім. Енді әлі де өзіңіз спорттан алыстаған жоқсыз, Тарлан барысы деген жобасын қолға алдыңыз. Онда қанша спорт түрлері бар, және аймақтардағы спортшыларымыздың жарыстағы көрсеткіші қандай жалпы? 4,5 жыл болды. Қазір осы салада осы қызметте келе жатқаныма, жұмыс істеп жатқаныма өте пайдалы, өте жемісті, жемісті жұмыстар болады. Біздің шәкірттеріміз, мысалы 4,5 жыл бұрын келген балаларым бар. Қазақстанда облыс чемпиондары, халықаралық дәрежедегі жарыстардың жеңімпаздары болып келе жатыр. Және де мынау біздің кешендерде ең бастысы біздің Қамшыбек Қоңқабаев, мысалы Айбек Нұғымаров сияқты сондай
атанымал спортшылар айналысады, және де бұл біздің кішкентай балаларға былайша айтқанда солар қарап бой түзеуге үлкен мүмкіндік береді. Және де біздің осы шәкірттеріміз Қазақстанда біздің залда айналысып жатқан олардың алдары сол Азия чемпиондары болып келіп жатыр. Ұлттық құрама командасының спортшыларына, боксшыларымызға көңіліңіз тола ма қазіргі нәтижелеріне? Енді Аллаға шүкір, қазір ұлттық құраманың өзі 8 жігіт қой, енді жолдам алған. Сол 8 жігіттің 8-іне де көңілім толады, ұлттық құраманың бапкеріне де көңілім толады. Және де ұлттық құраманы жасықталған бапкерлер ұйымына да көңілім толады. Жалпы жұмыстар өте тамаша. Енді жүйелі жұмыстар жүріп жатыр. Алла нәсіп етсе келер жылы жақсы жаңалықтар көп болады деп ойлаймын. Енді әдеттегідей бір алтын емес, осы келер олимпиадада біз сол 2000 жыл Сенейде болған жетістікті қайталайтын шығармыз деген үміт артып отырмыз сол осы балаларға. Өйткені ұлттық құраманың жігіттері мықты, сахада сай дайын болып тұр қазір. Қазір енді олимпиадада кезінде 10 дәрежелі салмақта ерлер шыққан болатын. Қазір қыздармен теңесіп әйелдер арасында 8 салмақ қой. Сол сияқты ерлерде 8 салмаққа қысқартты. Көзқарасыңыз қалай? Енді оған келіспеймін. Өйткені ер азаматтарды мысалы 48 салмақ дәрежесінде көрсететін спортшыларымыз мысалы қалып кетіп жатыр қазіргі таңда. Мысалы қарап тұрсаң 52 мен 56 бар еді, ол кетіп қалып жатыр. Мысалы қарап тұрсаң осындай нәрселер дұрыс емес. Сәл наразымын, өйткені шын мәнісінде көп балаларға обал болып жатыр. Өйткені олар өмірін осыған берді, өмірін осыған арнады, келе жатыр. Міне келе жатқанымыз олимпиадаға бір жылға қалған кезде осылай өзгеріп тастады. Не ол анда жоқ, не мұнда жоқ. Мына жақтың бірінші нөмірлі азаматтың күресінесі ол одан салмақ жағынан үлкен. Және ол кішкене күштірек болып келеді. Сондықтан төмен түсейіндесе ол салмақ болмайды. Сондықтан осында көп балаларға обал болып жатыр. Сондықтан осында қастандық болмау үшін осы спорт саласында біздің аянбай еңбек етіп жатқанымыз сол. Өкінішке орай кейбір көп жағдайда спортты түсінбейтін адамдар, мысалы спорттың иісін білмейтін адам, мысалы спорттың иісін білмегеннен кейін осындай жағдай болып жатыр. Егер ол адам түсінетін болса, ана балалардың қаншама жыл еңбек етіп келіп осыған келген кезде бір күнде далаға лақтырып тастап жатқан кезде ол балаларға обал болады деп ойламайды да. Сондықтан осындай шешімдерді спорттан шыққан адамдар қабылдау керек, және спорт саласында спорттан шыққан адамдар отыру керек деп айтатын осы мен. 11 жасыңыздан бастап осы спортпен жолданып келесіз, оған кім сізге ұсыныс жасады, осы бокспен айналысу туралы кімнің кеңесін тыңдадыңыз? Менің әкем Ғарифолла марқұм әкем, сол кісі ағам екеуміз 10 жасымызда бокс секциясын үйірмесін алып барып берген. Сол 10 жасымнан бастап осы 25 жасымда дейін спортта өнер көрсетіп, және осы үлкен жетістікке жеткен сол ата анам арқасы деп ойлаймын. Өйткені жарыстан ұтылып келген кезде екеуі бірдей жұбатып, қайтпа әлі сенің болашағың алда деп жұбатады. Одан кейін шабыт беріп ары қарай жіберген кезде ары қарай шабыттанып жаңадан шабасың. Сондықтан спортқа алып келген осы екі кісі, сол екі кісінің арқасында осындай үлкен дәрежеге жеткенімізге болады. Марқұм ата анаңыздың соңғы айтып кеткен өсиет сөзі, сіздің орындай алмай қалған армандарыңыз? Енді орындай алмаған арман көп шығар, өйткені ол кісілердің көргенінен көрер көп еді. Өйткені мүмкіндіктер енді пайда болып жатқан кезде олар дүниеден қайтып кетті. Сондықтан бергеннен береміз көретін армандардың бәрі іште қалып кетті. Былайша айтқанда меккеге алып бару, әлемді аралату деген сияқты бір ойда көп дүние бар еді. Бірақ енді оған қол жеткізе алмай жатып, Аллаһтың қалауы. Ол кісілердің де маған айтқан сөздері, өсиеттері, біреудің еңбекақысын жеме, бақтияр, ешқашан біреудің жолын кеспе деген бір айтқан сөздер ойымды алып кетті. Енді ол деген өте орынды сөздер. Және де сол айтқан сөздердің әлі күйін тыңдап, сол ұстанымды ұстап келе жатырмыз. Бақтияр мырза, рахмет бүгінгі сұхбатыңызға. Алда тек қана сізге сәттіліктер тілеймін. Жобаларыңыз алға баса берсін. Рахмет. Сіздерге де рахмет. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз аяқталды. Алтын уақыттарыңызды бөліп қарағандарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.